Баршаңызға сәлем достар. Бүгін менің каналымда осындай ерекше тағам түріктердің күріші мен грузиндердің гуляшы болады. Түріктердің күрішінің ерекшелігі оларға вермишель қосылады екен. Ол үшін бізге 200 грамм ұсақ вермишель, 800 грамм күріш, 80 грамм сары май, 100 грамм күнбағыс майы қажет. Енді осы вермишелімізді осындай қазанға күнбағыс майының жартысын құйып, қызарғанша оны қуырамыз. Вермишеліміз қуырып болғаннан кейін оның үстіне 80 грамм сары майымыз салып, майымыз ерігенше дұрыстап араластырып өйстіп қуырып аламыз. Майымыз әбден ерігеннен кейін оның үстіне жаңағы жақсылап тұрып жуылған, шайылған күрішімізді салып, вермишельмен жақсылап тұрып араластырып, ол екеуін бірге майға қуырамыз. Доз бұрышын дәміне қарай қосасыздар өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша оған дәмдеуіш те қосуға болады. Міне күрішіміз бен вермишеліміз өйстіп қуырылды. Енді осының үстіне күріші суға батып тұратындай етіп су құямыз, ыстық су. Мөлшерін байқап отырасыздар. Көп құйып жүрсеңіздер, вермишель мен күріш езіліп әдемі піспей қалады. Сондықтан да күріш батып тұратындай ғана етіп суды құйыңыздар. Өйстіп суды құйып, қапағын жауып піскенше бұқтырамыз. Міне күрішіміз дайын болды. Көріп отырғандарыңыздай күрішіміз жабыспай, вермишельде жабыспай әдемі болып пісті. Міне гарниріміз дайын. Енді біз гуляшына кірісеміз. Гуляшын пісіру үшін бізге 700 грамм ет, 3 қызыл бұрыш, 2 сәбіз, 2 қызанақ, 1 пияз, сарымсақ және де горох пен томат қажет. Ең алдымен табамызға майымызды құйып, етін қуырып аламыз. Етін әбден сөлі шыққанша су қоспай, тек қана өзін қуырамыз. Еті әбден қуырылып болғаннан кейін ғана оған суын құйып, бір жарты сағаттай бұқтырамыз. Міне етіміз қуырылды. Енді осыған су құйып бұқтырамыз. Етіміз қуырылғанша біз көкөністерімізді турап, бәрін дайындап қоямыз. Етіміз бұқтырылды жарты сағат. Енді оған үстіне пиязымызды және де дозының бұрышын қосып, суын құйып, етіміз толықтай піскенше 1 сағаттай бұқтырамыз. Міне достар, етіміз пісіп қалды. Енді осының үстіне сәбізімізді қосып, тағы да 15-20 минуттай етімізді қапағын жауып пісіріп аламыз. Міне араластырып, қапағын жауып қоямыз. Етіміз бен сәбізіміз пісті. Енді осының үстіне жылдам пісетін қызыл бұрышымызды, қызанақты және сарымсақты қосамыз. Оның үстіне томатымызды қосу керек. Томатқа су араластырып алыңыздар, сұйықтау қылып. Міне томатымызды қостық. Енді осылардың барлығын су қосып, тағы да бір 15-20 минут бұқтырамыз. Міне достар, қызыл бұрыштарымыздың барлығы бұқтырылды. Енді осының үстіне жасыл бұршағымызды қосып, жарты қасық аджика қосып, дайын болғанша пісіреміз. Міне достар, біздің подливымыз, грузинский гуляшымыз дайын болды. Міне достар, осындай тағамымыз дайын болды. Күріш пен грузиндердің гуляшы. Достар, егер де менің видеом ұнап жатса, комментарий жазып, лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.